жеті жасар Вен атанасы Эрик және Эндрюмен бірге Пенсильвания ауылындағы шалғайдағы үйінде демалып жатады. Шегірткелерді аулап жатқанда Венге Леонард есімді бейтаныс адам келеді. Вен бейтаныс адамдармен сөйлеспейтінін, ал Леонард оған дос болу үшін келгенін айтады. Ол оған сеніміне кіру үшін шегірткелерді ұстауға көмектеседі. Содан кейін оған бірнеше сұрақтар қояды. Леонард жүрегінің жаралы екенін айтады. Қыз себебін сұрағанда, ол оған бүгін істеуім керек нәрсе үшін деп жауап береді. Содан кейін ғана қолында уақытша қаруы бар тағы үш адам пайда болады, және Леонард оған қандай жағдай болмасын өзін оның досы екенін ұмытпағанын айтады. Ол оның сөздеріне күдіктеніп, ол жерден кете бастаған кезде Леонард оған әкесі екеуі қиын шешімдер қабылдауы керек екенін айтады. Ол әкесі оны кіргізбейтінін айтады. Сондықтан ол оларға міндетті түрде айтуы керек. Әйтпесе оларға жаман нәрсе болады. Ол әкесінің үйіне жүгіріп барып, оларға дәл қазір кіру керек екенін айтады. Өйткені ішке кіргісі келетін қорқынышты бейтаныс адамдар бар. Олар қызға демалу керек деп айтады. Ал қыз мұнда 4 адам бар деп ескертеді. Денесі жағынан ең ірісі Леонард отбасыға оларға көмектесу керек деп айтады. Сол сәтте есік жеті қағылады. Леонард өзінің серіктестерімен бірге екенін айтып, есікті ашуды өтінеді. Эрик олардың жалғыз қалғылары келетінін айтады. Леонард серіктестерімен бұл жаққа көптеген адамдарды құтқару үшін келгенін, бірақ оларсыз ештеңе істей алмайтынын айтады. Эндрю полицияға қоңырау шалуға тырысады, бірақ қоңыраудың бармай жатқанын түсінеді. Ұзақ уақыт бойы отбасына есікті ашуға көндіре алмағаннан кейін олар үйге баса көктеп кіруге тырысады. Ал Сабрина өзін қорғаймын деп, Эрикті абайсызда есінен танырып алады. Эндрю Редмондпен күресуге тырысады, және оны жеңеді. Бірақ содан кейін Адриана мен Леонард та үйге кіреді де, ол Эндрюден тоқтатуды сұрайды. Содан кейін олар екеуін де орындыққа байлап қояды да, Леонард оларға осында ақырзаманның алдын алу үшін келген екендіктерін айтады. Олар ақырзаманды тоқтатуға болатынын, бірақ тек олардың көмегімен ғана тоқтатылатынын айтады. Мұны естіген Эрик бір түрлі сезімде болады. Леонард олардың отбасы ақырзаманның алдын алу үшін олардың үшеуінің бірін ерікті түрде құрбан қылу керек дейді. Құрбандыққа кімді таңдау керек екенін шешу керек және оны тез арада құрбат ету керек. Егер де шешім қабылданбаса немесе құрбандыққа таңдалғанды өлтірмесе ақырзаман басталады. Бар адамзат жойылады. Тек үшеуі ғана тірі қалады да, бос әлемді жалғыз өздері кезіп жүреді. Эндрю олардың ешкімді таңдамайтынын және құрбан етпейтінін айтады. Оған Леонард оларға құрбандық жасамауды шешсе, не болатынын айтады. Ол неге осы кабинаға келгенін және неге олардың таңдалғанын түсінбей отыр. Ол мұхиттардың көтерілетінін, індеттің тарайтынын, аспанның құлап, жерді қараңғылық орап алатынын мәлімдейді. Эрик пен Эндрю бұл адамдардың өтірік айтып жатқанын және шабуылға өшпенділікпен естен адасу себеп болды деп күдіктенеді. Бірақ Леонард олар берген әрбір жоқ дегендерінің кесірінен адамзаттың күнәлар үшін індет пайда болады дейді. Содан кейін Редмонд тізе бүгіп, басын шүберекпен жаппас бұрын оған қарап тұруды сұрайды. Оның айтуынша, адамзаттың бір бөлігі сотталды, және содан кейін олар Леонардтың басын шауып алмас бұрын оны қарулармен ұрып өлтірді. Бұл оқиға олардың барлығын қатты қорқытты. Содан кейін Леонард пен Адриан оның денесін үйден сүйреп шығарды, ал Сабрина едендегі қанды тазартты. Кейін Леонард қайтып келіп, теледидардағы арнаны өзгертеді. Ал бұқаралық ақпарат құралдарының есебінде Леонард апокалипсистің басы деп жариялаған жойқын мегацунамилерді көрсетеді. Содан кейін олар бірнеше минут бұрын Каннон-Бичтен түсірілген кадрларды көреді. Ал Адриан мен Сабрина мұны өздерінің аяндарында көргендерін айтады. Содан кейін Сабрина теледидарды өшіреді. Ал Леонард ертең таңертең олар әлемді құтқару үшін құрбандыққа біреуін әкелетінін айтады. Эндрю олардың уақытты белгілегенді жайғана қорыққаннан істеді деп ойлайды. Осы уақытта Вен үйден шығып, орманға жүгіреді. Бірақ Леонард оны тауып алып, қайтадан кабинаға келеді. Эндрю Редмондты таниды. Ол Рори О'Беннон деп санайды. Ол бір жыл бұрын барда оған шабуыл жасап, Роридің түрмеге жабылуына әкелген гомофоб екеніне сенеді. Эндрю Роридің оны кек алу үшін аңдыды деп ойлайды. Леонард, Сабрина және Адриан Эндрюдің болжамына күмән келтіреді. Келесі күні Леонард олардың қандай шешім қабылдағандарын сұрайды, және Эрик арқанды пышақпен кесуге тырысып жатады. Адриан Эрикке оның келесі адам екенін, және Эрик дәл қазір шыға алатынын, және ештеңе болмайтынына сенетінін айтады. Адриан оған оның ұлы бар екенін айтады, және соңғы бірнеше күнде оның өлгенін қайта-қайта көргенін мәлімдейді. Эндрю олардан Эрикпен сөйлесуді тоқтатуды сұрайды, және олар олардың қалап тұрған нәрсені істемейтінін мәлімдейді. Адриан сол жерде тізерлеп отырады, және басын шүберекпен жауып тастайды, және ол адамзаттың бір бөлігі сотталды деп айтады. Олар оны өлтіріп құрбан етеді. Содан кейін Леонард оны көрмеу үшін оның денесін басқа бөлмеге апарады. Содан кейін олар теледидарды қосып, әсіресе балалар үшін өлімге әкелетін жаңа X9 вирусының өршуі туралы репортажды көреді. Эрик Эндрюге оның адамды немесе бір кейіпті көргенін айтады. Леонард одан ол оны қайдан көрді деп сұрайды. Редмондтың артында тұрғанда оның артындағы жарық оны таң қалдырды. Эндрю оған олардың қатты күйзеліске ұшырағанын түсіндіруге тырысып, терең тыныс алуын сұрайды. Содан кейін ол осы X9 жайлы оқығанын, және оның обай емес екенін айтады. Ол осының барлығы бұл жерге келгенге дейін білетін, және олардың әңгімелері әдейі алдын ала жасалынған шоу деп шағымданады. Содан кейін ол оларға бұдан былай Эрикпен сөйлеспеу керектігін айтады. Содан кейін Вен өзінің мультфильмін қазір көргісі келетінін айтып, айқайлай бастады. Леонард оны тыныштандыруға тырысады, бірақ ол қоймай теледидар көруге сұрайды. Осы мүмкіндікті пайдаланып, Эрик өзін босатып, оларға шабуыл жасауға тырысады. Бұл уақытта Эндрю де өзін босатып көлігіне қарай жүгіреді, бірақ Сабрина оны құлатып, қашып кетпес үшін оны тізеден ұрғанын айтады. Эндрю оның көзіне топырақ лақтырып, мылтықты алу үшін көлігін жауып алады. Ол оны көліктен түсірмек болған кезде, ол оған оқ атып, қаруын тастап, кетті қайтуын бұйырды. Бірақ ол орманға қарай қашып кетеді. Содан кейін Эндрю кабинаға оралып, Леонардқа қаруды тастап, Эриктен кетуді айтады. Леонард олардың барлығын құртып жатқанын және келесі құрбандықтың уақыты келгенін айтады және одан таңдау жасауға дайын ба, жоқ па деп сұрайды. Ол отбасын алып кететінін айтады. Сонда Сабрина оған қарай жүгіреді, бірақ ол оны атып өлтіреді. Леонард басына шүберек киіп, олардан құрбандық шалуға дайын ба деп сұрайды. Эндрю жоқ дейді. Леонард оның басын шауып тастайды. Содан кейін Эндрю Редмондтың әмиянын тексеру үшін үйден шығады, және ол Леонардқа жеке куәлігін көрсету арқылы оның Рори екенін дәлелдейді. Ол олар сияқты кісі өлтіруші емес екенін, сондықтан оны ваннаға қамап алмақшы екенін айтады. Ол Эрикке олардың дөңгелектерін тесіп тастағандарын, бірақ олар жүк көлігімен келген болуы керек екенін айтады, және ол оны қашу үшін пайдалануды ұсынады. Содан кейін Эрик пен Эндрю Леонардты жуынатын бөлмеге қамап тастайды. Бірақ содан кейін олар әйнектің сынғанын естиді, және олар оны терезені сындыра сыртқа шықты деп ойлайды. Эндрю жуынатын бөлменің есігін ашады, және ол жерде ешкімді таппайды. Бірақ содан кейін перденің артынан секіріп, оны басып алып, мылтығын ұрлап кетеді. Содан кейін ол Эндрюден болып жатқан нәрсенің шын екеніне көз жеткізгісі келсе, теледидарды қосуды сұрайды. Эрик теледидарды қосқанда, жаңалықтарда бүкіл әлемде болып жатқан ұшақ апаттарын көрсетеді. Мұны көрген Эрик, аспан әйнек сынықтарындай құлап, жерге соғылады деп айтады. Содан кейін тілші 700-ге жуық ұшақтың ескертусіз құлағанын мәлімдейді. Осының бәрін көргеннен кейін де Эндрю оларға сенбейді, және отбасымен бірге осы жерден кететінін айтады. Бірақ Эрик одан бүгінгі болғанның барлығын жай ғана кездей соқтық деп есептейме деп сұрайды. Ол иә деп жауап береді. Содан кейін Леонард олардан артқы палубаға шығуды сұрайды, өйткені ол соңғы бөлікті сыртта орындағысы келеді. Содан кейін ол оларға ол өлгенде бәрін тоқтатуға минуттары ғана болатынын айтады. Кейін ол бүкіл адамзат сотталды деп өз тамағын кесіп тастайды. Ол қайтыс болғаннан кейін найзағай өртке және көптеген ұшақтардың құлауына келеді. Эрик қазір бұл оқиғалардың шынайы екеніне және осы жарықта бір бейненің бар екеніне сенеді. Эндрю оған сенетінін, енді шеуі де кетуі керек дейді. Бірақ Эрик бұл үйге шабуыл емес екенін, олар жай ғана бірге уақыт өткізу және олармен танысу үшін осында келді деп айтады. Олар адамзаттың барлық қырларын еске түсіреді. Редмондтың зұлымдығы, Адрианның тәрбиесі, Сабринаның емдеуі және Леонардтың басқаруы ақырзаманның 4 салт аттылары болды. Веннің қираған әлемде өскенін қаламайтынын Эрик өзін құрбандық ретінде ұсынады. Ол Редмондты құрбан ету кезінде Эндрю мен ересек Венді көргенін айтады. Эрик олардың махаббаттары шығайы болғандықтан олардың құрбандық шалу үшін арнайы таңдалды деп санайды. Эндрю Эрикті атып өлтіреді. Содан кейін ол оның ағаш үйіндегі Венге барады. Ол одан «Эрик әкем бәрін құтқарды ма?» деп сұрайды. Содан кейін найзағай кабинаға түсіп, оны өртеп жібереді. Эндрю мен Вен жүк көлігін тауып алады да, олар жақын жердегі адамдар көп жиналатын асханаға барады. Онда олар апаттардың басылғанын растайтын жаңалықтарды көреді. Жүк көлігіне оралғанда радио қосылып, Кейси мен Саншайн тобының «Буги аяқ киімдері» әнін ойнайды.